абсорбция бар. Бұл қандай да бір зат молекулалардың белгілі бір шекарада жинақталуы. То есть банағы Боумен капсуласына бетіп сіңіріліп алады. Нефрон ішіндегі абсорбция ирек өзекке түскен молекулалардың қанға бармай тұрып шоғырлануы. То есть мына Боумен капсуласында бәрі сіңіріліп иректерге өтеді. Сөйтіп қараңыздар, реабсорбция деген үдеріс жүреді. Реабсорбция деген банағы пайдалы заттар, дәрумендер, тұздар қайтадан артқа қанға сіңірілуі. Яғни кері сіңіру үдерісі нефронға қан ағымына түскен заттардың кері қайтаруы. Пайдалы заттарды кері қайтару. Ең алдымен қанға су мен глюкоза қайтарылады. Бана Боумен капсуласында қысым арқылы бәрі түсіп кетті ғой. Сөйтіп бана белсенді тасымалмен, енжар тасымалмен қанға артқа пайдалы заттар қайтарылады, зиян заттар жинақталады. Яғни осы иректерде, проксимальды, дистальды иректерде және генлі ілмегінде барлығы жайлап қайтарылады. Бірінші реттік зәрден реабсорбция нәтижесінде 1,5 литр екінші реттік зәр түзіледі. Бірінші реттік зәр бұл 150 литр, сол 150 литрден тек қана 1,5 литр қалады. Қалған барлық пайдалы заттардың барлығын артқа қанға беріп тастаймыз. Демек, бүйректерге қанға тәулігіне 150 литр сұйықтықты қайтару керек. Бұл үдеріс реабсорбция деп аталады. То есть реабсорбция деген мына жерде банағы Боумен қысымдағы бүкіл заттарды алып алды ғой. Сөйтіп мына жерде олар жүреді 150 литрдің ішінен барлығы артқа қайтарылады қанға. Сөйтіп соңында мына жинақтаушы түтікке келгенде тек қана сол 150 литрден 1,5 литр зиянды заттар ғана қалады. Түсіндіре алдым, я? Жалпы қараңыздар. Заттар, мұны несеп нәр, несеп қышқылы, глюкоза, калий, натрий деген сияқты қан сары суында құрамы, бірінші реттік зәрдегі құрамы, мені көрдіңіздер ма? Осынша. Екінші реттік зәрде мені несеп нәр 0,03-тен 2 болып кетті. Мұна несеп қышқылы көбейді. Глюкоза екінші реттік зәрде мүлдем жоқ, артқа қайтарылған. Көрдіңіздер ма? Калий көбейді, натрий көбейді. Себебі, естеріңізде болса, тасымалда калий, натрий насосы бар еді. Солар бетіп қозғалу арқылы мына пайдалы заттарды артқа қанға жібереді. Енді екінші және бірінші реттік зәрдің қатынасына қарайтын болсақ, несеп нәр 62-65 есе көп, несеп қышқылы 12 есе көп пайда болады. Ал глюкоза несепте болмайды, калий 7 есе көп болады, натрий тоже примерно 7 есе көп болады. Қысқаша айтқан кезде натрий, калий банағы зәрдің құрамында өте көп болады. Себебі олар тасымал кезінде алдында өттік қой, тасымал жасаған кезде АТФ қолданылады. Сол мына жасушаның ішіндегі заттарды сыртқа шығарып жіберу үшін арналады. Сөйтіп сыртқа шығарып жіберу арқылы мына банағы глюкозаларды, дәрумендерді артқа қанға қайтарады. Яғни қысқаша айтқан кезде міне Боумен капсулынан банағы бәрі қысым арқылы сүзілді. Сүзілгеннен кейін проксималды иректе артқа міне су, әртүрлі заттар қайтарылады. Мына жерде мысалы генлі ілмегінде су көбінесе, тұздар, дәрумендер барлығы артқа қайтарылады. Және ол артқа қайтарылудың себептері міне калий, натрий насосына байланысты. Жалпы сіздерге ұбт-ға қажет нені жаттау керек? Бірінші реттік зәр түзілуде капсулаға өтеді. Бірінші банағы шумақта бетіп давление арқылы сүзіліп не өтеді? Бірінші су, глюкоза, тұздар, мысалы натрий, хлор, иондар, несептер және дәрумендер. Кері сүзілу кезінде қанға қайтарылады. Не қайтарылады қанға? Глюкоза, иондар, дәрумендер, тұздар. Барлығы қайтарылады. Неден басқа? Міне несептнардан басқа. Барлығы қайтарылады. Түсіндіре алдым ғой? То есть жұмыс сондай. Бірінші қанды сығып алады, сосын пайдалы заттарды артқа береді, зиян заттарды алып қалады.